Ай, жоқ, өту керек емес екен. Мына тұр ғой. Дейсің, так тұр, конечно. Мені полиция ұстап кетіп қалмасын. Өтіп кетсем, қазір сіз шықпай қалмаңыз. Шығам, шығам. Бля, колючий. Бұл шығамыз деп келдік қой, шығайық енді, болмайды бұлай. Негізі сумканы бөлек алып өту керек. Қазір мен сумкамды лақтырып алып, өзім өте алмай қалсам, позор боламын. Бүкіл тамақ кетеді десе. Байқаңыз. Бісміллә, байқаңыз, байқаңыз. Өте аламыз ба? Иә, өте аламыз, мен өте аламын. Ойбай, іліп қалатын сияқтысыз бар ғой. Ілінбеймін. А, денеңіз өте ме ана жерден? Аяғымды или басымды өткізу керек. Бірінші басыңызды өткізбей шығар. Ей, телефоныңыз түсіп қалмасын. Өлі. Қуамыз, иә? Все, мен өтемін. Ема, мен өте алмай қалсам ше? Өтесіз былай. Ана қай жерінен ұстаймын? Ыңғайсыз. Енді ұстап тұруға тура келеді. Бірінші бір аяқты іліңіз енді, атқа отырғандай. Иә. Кім болса да адам ұқсап ашып кетті бірақ, иә. Ойбай, а, көтенім. Енді ана жерді қарасаң. Мынаны түскеннен кейін. Сіз, короче, мына жерді басыңыз да, мен сізді бері тартып аламын, сіз мына жерді ұстап қаласыз, короче, жарай ма? Мне кажется, шығатын кезде былай шығып кете аламыз ше. Былай шығып кете аламыз ше. Сөйтеміз. Мына жерден сырғанап құлап қалмаңыз, ей. Бірінші давай заттарды маған. Где-то бір аяқпен былай былай бассаңшы. Бір аяқпен былай былай. Осылай келе жатырмық қой, короче, енді. Ой, мына жер қорқынышты ше.